Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Гүлбаршын Аққатова. Ертең аяз күшейеді, синоптиктер осы аптада облыста ауа температурасы 30 градусқа дейін төмендейді деп болжап отыр. Алдағы екі күнде қар жауып, боран болады, желдің де жылдамдығы күшейеді. Биылғы қыстың жауын шашынды болатын түрі бар. Толасы жауған қардың арты боранға ұласып, кейде аяз күшейіп тұр. Күн жылынып, қар еріп, су ағып жататын кездерде кезікті. Табиғаттың тосын мінезіне үйренген қала тұрғындары ауа райына дән риза. Олар күн сайын теледидар арқылы ертеңгі күннің болжамын қарап, кейде интернет арқылы бір апталық ауа райын бақылайды. Күннің райы қандай болмасын, олар өз жоспарларын өзгерткен емес. Бәрі табиғаттың берген сыйына құрметпен қарайды. Ауа райы жақсы. Қыстың қыс болғаны жақсы ғой, уақытында қар жауып, аяз болып. Аяз болмаса грипп болады деген сияқты. Жақсы, ұнайды өзімізге тамаша. Интернеттен, теледидардан. Былайша, биыл жақсы. Қатты аязынша байқаман. Осылай жылы болай үшін деп. Бүгін биыл жақсы ғой, қар жауып жатыр енді. Шамалы нелер болды енді, жақсы күн ауа райы. Бүгін тіпті жақсы міне. Көрмейсің бе, жып жылы ғой. Жақсы, қар көп. Жақсы ғой, ауа райы таза болған жақсы, қар жауып. Бір жеті бұрын қарап отырам, мен өзім таксист болғасын. Алдын ала қарап отырам прогноздарын, бәрін жолды, бәрін біліп тұру керек. Ал ауа райын болжаушылар алдағы күндері аяз күшейеді деп отыр. Ертең қар жауып, боран болады. Облыста 15-20 градус аяз. Солтүстіктен солтүстік-батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 9-14 метрге дейін жетеді. Ақтөбе қаласы бойынша бұлтты, кей уақытта қар жауады, солтүстік-батыстан жел соғады. Күші 9-14 метр секунд. Ауа температурасы түнде және күндіз 16-18 градус суық болады. 22-ші желтоқсанда қар жауады, 23-ші желтоқсан түнде кей жерлерінде қар жауады. Кей жерлерінде бұрқасын болады. Желдің бағыты батыстан солтүстік шығысқа ауысады. Күші 9-14, кей жерлерінде 15-20 метр секунд. Ауа температурасы түнде 18-23, кей жерлерінде 28, 23-ші желтоқсанда 22-27, кей жерлерінде 30, күндіз 15-20, кей жерлерінде 25 градус аяз болады. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, тәулік. Қалада көшелерді қардан тазарту жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгінге дейін шаһар аумағынан 6000 тонна қар шығарылған. Коммуналдық мекемелер жақын уақытта екінші деңгейлі көшелердің қарын аршуға кіріседі. Тілші материалы. Ауыр техника 10 шақты жұмысшы бүгін таңертең Сапар автовокзалының маңында жұмыс істеді. Қар жинап жүрген Ерхат жолдары мердігер мекемесінің қызметкерлері. Алғашқы бригада таңғы 5-те шығып кеткен, 2 сағаттан соң екінші бригада іске қосылды. Осы учаскені аламыз. Вокзалдан неге дейін, зауытқа дейін. Қар көп биыл. Күні бойы тазартамыз. Тракторлар бар. Нелер бар, біздерде мұна неге дейін аламыз ғой, адамдар жүретін жерлер. Сосын жолды, жолдың бойын, прибордир. Болды. Қымбайсыздар ма? Жоқ, кейін бәрі беспешін. Табыс Ақтөбе коммуналдық мекемесінің мәліметі бойынша қаладан күніне орташа есеппен 300 тонна қар полигонға тасылады. Бұл шаруаға күн сайын 22 бригада 240 техника жұмылдырылады. Тротуарлар мен саябақтардағы, аялдамалар мен жол жиектеріндегі қарды күреуге басқару компанияларындағы 300-ге жуық адам тартылады. К сегодняшнему дню с территории города вывезено около 6000 тонн снега. Бүгінге дейін қала аумағынан 6000 тоннадан астам қар сыртқа шығарылды. Басты көшелерді әлі де тазартамыз. Содан соң жеке сектордағы қарды тасуға кірісеміз. Тұрғындарға көліктерін жол бойына қойып кетпесін дейміз. Қар шығаруға кедергі келтіреді. Ережеге сай көлік жолы болсын, жаяу жүргінші жолы болсын, бірінші кезекте басты даңғылдар мен көшелер қардан тазартылады. Кейін техника екінші деңгейлі көшелерге жол тартады. Көшелерде әлі жатыр қар. Мысалы, шет жақтарды айтуымызға болатын сияқты. Бірақ өзім ой жақ көп бармағандықтан қаланың іші тек орталықтар тазартылады көбінесе. Қалған жақты айта алмаймын. Қала ішіндегі ең басты жолдар тазартылып жатыр ғой. Жүргінші жолдардың бәрі тазартылып жатыр. Енді көріп отырсыз ғой, табиғаттың өзі де непредсказуемый дейді ғой. Қалай айтсақ та енді шама келсе үлгеріп жатыр, үлгеріп жатыр. Ну енді қалалық әкімшіліктер бәрі енді бас контрольда ғой, енді осының бәрі бақылауда. Жасалады деп ойлаймыз алдағы уақытқа дейін. Негізі иә, тазалап жатады. Көңілімізден шыққанда әрине шығады, енді осы қыста қыстың суығына төзіп тазалап жатыр. Өзім өз басым Ақжарда тұрамын, бізде қар дейтін толып қалады.
машиналар келіп тазалап жатады негізінде. Өздері шақыртусыз келіп, негізі көңіліміз толады, жақсы жұмыс жасайды. Ризамыз. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің сектор меңгерушісі Жомарт Бақыткелдінің айтуынша, бригадалар күні-түні кезекшілікте, техника мен жұмыс күшінің тапшылығы байқалмайды. Көктайғаққа қарсы қолдану үшін 1500 тонна құмаралас тұз қоспасы, 500 тонна таза тұз дайындалды. Бүгінге дейін оның 30% ғана қолданылған. Айман Болатқызы, Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Жаңа жыл жақындаған сайын облыстық төтенше жағдайлар департаменті бақылауды күшейте түсті. Бүгін құтқарушылар пиротехникалық бұйымдар сататын дүкендерді аралады. Мамандардың айтуынша арнайы рұқсаты бар сауда орындары шаһарымызда санаулы. Сондықтан қала тұрғындарына аса сақ болуды ескертеді. Жаңа жылдың сән салтанатының бірі от шашу. Мереке қарсаңында пиротехникалық заттар дүкен сөрелерінен орын ала бастады. Қызылды жасылды бұйымдардың сапасы да пайдаланушыға берер әсері де әртүрлі. Дегенмен қауіп те жоқ емес. Осыған орай бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары пиротехникалық бұйымдар сататын дүкендерді аралады. Сапасы сын көтеретін петардалар мен от шашуларды сатуға қалада тек екі дүкенде ғана лицензия бар. Пиротехникалық бұйымдарды базарлардан, я болмаса көшеде сатып жатқан жерлерден сатып алуға болмайтындығы туралы айтқымыз келеді. Сол пиротехникалық бұйымдардың барлығын осы мамандандырылған дүкендерден сертификатталған, ішіндегі жаңағы ақаусыз жағдайда бүкіл қорапшасының қорапшаларының бәрі дұрыс екендігіне назар аударуыңыз қажет екендігін айтамыз. Рұқсат қағазы бар сауда орындарындағы пиротехникалық заттардың құны 15 теңгеден басталады. Қалтасы көтеретіндер 150 мың теңгеге де табалады. Қытайда шығарылатын бұйымдардың 200-ден астам түрі бар. Осы от шашу бұйымдарын қолдан ұстап жүруге болмайды. Қолдан ұстап пайдалануға болмайды. Негізі оның бәрі далада қондырып, ашық аспан жерде, енді айналасы таза жерде болу керек. Соның бәрін дұрыстап істесе, енді қауіпсіз болады. Кішкентай балаларды қолдарын беруге болмайды. Ал базарлардағы сауда мерекеге бір апта қалғанда қыза түседі дейді мамандар. Апта соңына таман олар базар маңы мен ішін тексермекші. Базар әкімшіліктері мен саудагерлерге қатаң түрде ескерту жасалып, болмаса тәртіп сақшыларымен бірге пиротехникалық заттарды тәркілейді. Әкімшілік жаза қолданылады. Дегенмен қала тұрғындарының дені арнайы орындарды емес базардағы өнімдерді сатып алуға құмар. Себебі бағасы арзан. Іште жаруға болмайды үйде. Оны сыртта қолданғанның өзінде де от шашуды өте қауіпті болып табылады. Сондықтан да оны ұқыпты түрде және де адамдарға қаратпай қолдану керек деп ойлаймын. Және де қолданғаннан кейін одан кейін балалар алып қайтадан қозғамау үшін қоқыс тастайтын жерге тастау керек деп ойлаймын. Қолданған кезде де оның дұрысын алу керек деп ойлаймын. Оның ішінде сапалысы ғана болады деп ойлаймын. Ондай қатты қажет емес деп ойлаймын, себебі одан көптеген адамдар зиян шегіп жатыр. Әрбір жылда осы от шашудан көптеген қыз балалардың көздері шығып кетіп, түрлі жағдайлар болып жатады, сондықтан қолданбау керек деп ойлаймын. Қолданбаймын. Неге? Қызық емес. Халық көп жиналатын орындар жыл сайын өрт қауіпсіздігіне жауапты мамандардың қатаң бақылауында. Әйтсе де олар ақтөбеліктерге қарапайым ережелерді сақтап, өз өмірлеріне жауапты болу қажеттігін ескертеді. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Өңірде шырша текті ағаштарды кесуге тыйым салынған, оған бағынбағандары заңмен қудаланады. Ал жаңа жыл жақындағанда Ақтөбеге қарағай, балқарағай шырша талдары көрші Ресейден жеткізіліп, сатылып жатыр. Олардың бағасы қанша, қайдан сатып алуға болады? Айман Болатқызы біліп келді. Алтай базары алдында жаңа жылдық шағын жәрменке жайылған десе де болады. Қызған сауда білінбейді. Сатушылар табиғи шыршаларға әзір сұраныстың аз екенін айтады. Ақтөбеліктер табиғи шыршадан гөрі жасандысын сатып алғанды тиімді санайды. Табиғи шырша жақсы ғой, жаңа жылдың иісін сезінесің, алайда тиімсіз. Келесі жылы тағы да ақша шығарып сатып алу керек болады. Сондықтан дүкеннен шыршасын сатып алған дұрыс. Шырша орнатамыз. Табиғидан жасандысы тиімді. Жасанды шыршаны бір сатып алсаң, жыл сайын безендіресің. Солмайды, сынбайды. Шыршаны жаңа жылға қарсы безендіреміз. Осыдан 3 жыл бұрын сатып алғанбыз. Шыршамыз биік, әдемі. Жасанды шыршаны бір рет сатып алған дұрыс. Барлығы жасанды шыршаны қолданса, далада өсіп тұрған талдарды ешкім қолы барып қимайтын болады.
Бұл шыршалар Ресейдің Челябі облысынан жеткізілген. Көлеміне қарай бағасы 2,5 мың теңгеден басталып, 3,5 мың теңгеге дейін жетеді. Ұсақ бұталары 200 теңгеден сатылып жатыр. Шырша орнататын темір тұғырлар 2,000 теңге тұрады, ал шыршаны безендіретін ойыншықтар 100 теңгеден жоғары. Жасанды шыршалардың бағасы 3,000 теңгеден басталады, ең қымбаттары 50-60 мың теңгеден жоғары. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Облыстық жедел жәрдем ауруханасы өткен мерекелік демалыс күндері күнделікті тәртіппен жұмыс істеді. 15-ші желтоқсаннан бастап бүгінге дейін ауруханаға көмек сұрап 400-ге жуық адам жүгінген. Санавиация мен Шалғай ауылдардан орталыққа 4 науқас жеткізілді. Айман Болатқызының репортажы. Тәуелсіздік күнін тойлатқан 4 күн ішінде Ақтөбеде Назарғали Герде оқиға болмаған облыстық жедел жәрдем ауруханасы күнделікті тәртіппен жұмыс жасады. Желтоқсанның 15-нен бүгінге дейін 400 адам көмекке жүгінді, дейді аурухананың бас дәрігері Рахымжан Арстан. 17-18-19 желтоқсан күні біздің мекемеге барлық 390 адам көмек сұрай келді. Бәріне көмек берілді. Соның ішінде жатқызылған біздің мекемеге 129 адам больницаға, біздің ауруханаға жатқызылды. Ал 72-сі амбулаторлық емге жіберілді. Травмпункт бойынша 154 жарақат тіркелді. Олардың ішінен 125-і 81% амбулаторлық емге жіберілді. Соның ішінде келген адамдардың ішінде 28 адам мына көк таяқтан зардап шекті. Ал топтық төбелесте немесе басқа да жанжалда жараланып түскендер болмаған. Бір қыз бала ұялы телефон жарылысынан зардап шеккен, қуаты біткен қалта телефоны тоққа тығылып тұрған кезде атылған. Бір қыз бала түсті, телефон жаңағы резеткеге тығып қойып зарядка қойған, сол телефон жарылып үсті күйді, беті, қолы, ұйықтап қалған адам ғой. Ол қазір біздің больницада жатыр. 11 адам бас жарақатымен бізге жәрдем сұрай келді. Оның ішінде 9-ы ауруханаға жатқызылды. Санавиация бұл күндері 4 рет шақырту алды. Екеуінде Шалғай ауылдардан науқастар тікұшақпен жеткізілсе, 2 шақыртуға дәрігерлер көлікпен барған. Сондай-ақ облыстық жедел жәрдем ауруханасының хирургтары Алға ауданына барып, бір науқасқа ота жасады. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада тәуелсіздік күніне орай бірқатар азаматтарға мемлекеттік марапаттарды табыс еткен болатын. Олардың ішінде ел мақтанышына айналған азаматтар мен отан қорғау жолында ерлікпен қаза тапқандардың туыстары бар. Салтанатты жиында Ақтөбеде 5-ші маусымдағы лаңкестік оқиғасы барысында қаза тапқан сержант Берікжан Қалиевтің анасы Гүлжан Еренваға айбын ордені берілді. Менің баламның еңбегі бағаланды деп есептеймін. Өшпес ерлігі есте қалды ғой енді. Рахмат елбасына, оның бір жанында Ақтөбе әкімшіліктеріне, басшысына көп-көп рахметімді айтамын, аналық алғысымды. Елдің елдігі ерлігінен болады дейді ғой. Менің баламның ерлігінде өшпес ерлік жасады ғой. Қасыққаны шыбын жаны қалғанша күресті. Оны батыр деп есептейміз енді. Кейін ұрпақтарға үлгі болсын. Марқұмның 65 жастағы анасы ұлының есімі мәңгі өшпейтініне сенімді. Қызмет барысында батылдығы мен мемлекет мүддесін қорғау жолында қаза тапқан Берікжан Ерланұлының ерлігі өзгелерге үлгі болса екен деп тілейді. Берікжан Қалиев номер 66-55 әскери бөлімінде келісімшарт негізінде қызмет атқарды. Ол лаңкестермен соңғы оқ қалғанша атысып, әскери бөлімді басып алуға тосқауыл болды. Ақтөбеде келер жылы Берікжан Қалиевке ескерткіш орнатылмақ. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.